Жастарға жеті бағытта қолдау көрсетіледі. Ақпараттық даму министрі Дархан Қыдырәлі үкіметте жаңа тұжырымдаманы таныстырды. Үкімет үйінде елдің екі айдағы даму көрсеткіштері сараланды. Өткен жылдың дәл осы кезеңімен салыстырсақ, 4,3%-ға ел экономикасы ілгерілепті. Үкіметтің бұл аптадағы талқылауы экономика, жастар, нашақорлық, есірткі бизнесіне арналды. Әдеттегідей алғашқы мәселе экономика әлеуетін бажайлаудан басталды. Қаңтар-ақпанда экономикалық өсім нақты секторда 2,7%-ке, қызмет көрсетуде 5%-ға жетіпті. Салыстырмалы жалпы өсім 4,3%-ке теңестіріліп отыр. Экономика министрі оң динамика барлық салада бар дейді. Дегенмен құрылыс, сауда, ақпарат және байланыстың бәсі басым көрінеді. Ал негізгі капиталға салынған инвестицияның өсі арқына 19,2%. Өңірлер әлеуетін айтсақ, 7 өңірде барлық көрсеткіш бойынша, ал 9 өңірде 6 сала бойынша өсім байқалады. Құрметті әріптестер, сыртқы және ішкі сын қатерлерді ескере отырып, алдағы айларда да экономиканың тұрақты өсу қарқынын ұстап тұруы өте маңызды. Осыған байланысты министрлер мен өңір әкімдері экономиканы одан әрі әртараптандыру мен тұрақты жұмыс орындарын құруға басымдық беруі қажет. Іскерлік белсенділікті арттырып, экономиканы сапалы дамыту үшін ішкі және сыртқы инвестицияларды тарту, жоспарланған инвестициялық жобалар пулын іске асыру жұмысын күшейту керек. Әсіресе, шикізаттан басқа салаларда. Бұдан былай жастар үшін парадигмасы жойылады. Енді жастармен бірге бағытына ауысады. Үкіметте жастарды қолдауға бағытталған 7 бағытқа негізделген тұжырымдама бекітілді. Іске асуы 2023-2029 жылдарға жоспарланған. 12 индикатор 80 іс-шара бойынша жүзеге аспақ. Нәтижесінде 2,3 миллион жас жұмыспен қамтылады. НИТ санатындағы жастардың үлесі 6-5%-ға азайтылмақ. Жоғарыда аталған шаралар аясында 29 жылға дейін 1 миллион ауыл жастарын жұмыспен қамту, 1,5 миллион жастың цифрлық сауаттылығын арттыру, 3,8 миллион жасты ресурстық орталықтар арқылы әлеуметтік қызметтермен қамту көзделген. Азаматтық қатысу және шешім қабылдауға атсалысу бағыты, мемлекет басшысының саяси реформалар шеңберінде бекітілген жастарға арналған 30%-тік квота жастардың саяси белсенділігін арттыруға серпін берді. Сондықтан біз жастарды мектеп және студенттік кездерінен өзін өзі басқаруды, пікірталастарды дамытудан бастап, мемлекеттік органдардың қоғамдық кеңестеріне қатысуға дейінгі шешім қабылдау процесіне біртіндеп тарту көзделген. Әлихан Асханұлы жастар мәселесі басты назарда болуы тиіс дейді. Әрбір жасқа оның ішінде НИТ санаттыларға қолдау көрсетуді күшейтуді тапсырды. Мұнан бөлек үкімет отырысында нашақорлық пен есірткі бизнесіне қарсы 2023-2025 жылдың кешенді жоспары қаралды. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астана.